Шымкент маңындағы тәуелсіздікке 20 жыл ауыл тұрғындарының тынысын тарылтқан шошқа фермасы расымен де жергілікті жұрт үшін аса зиянды болып шықты. Бұл туралы арнайы тексеру жүргізген мамандар хабарлады. Бірақ жергілікті биліктің ферманы бірден жабуға күйі жетпейтін секілді. Шошқа фермасының қолаңса есінен шаршаған жұрт 6 наурызда қожалық алдына жиналып назын айтқан болатын. Сол кезде әкімдікпен құзырлы орын өкілдері де келіп, тиісті тексеру тағайындайтынын айтқан. Ал мамандар ферманың тура іргесіндегі үш көшенің әр аумағынан алынған сол сараптамалардың қорытындысы қорқынышты дейді. Ауадағы күкіртті сутегі аммиак ингредиентінің көрсеткіші тиісті нормадан 15 есе артып кетіпті. 8.7 көмір сутегі аммиак ингредиенті метр куб дейді, а норма 0.2 екен, да? Осы күсін алып, сонда ана оладан 0.7 шықты. Қолқан алған қолаңса естен шыбын шіркейдің қаптауына байланысты жұрт түрлі дертке шалдықтық деп отыр. Желдің кезінде мүлдем қиын болады бізге. Әсіресе жаздың күндері сыртқа шығып демалып, таза ауа шығу деген нәрсе жоқ бізде. Халықтың қойған талабына қатысты ферма өкілдерінен нәтижені білмекке тырыстық. Ішінде көліктер тұр, адамдар жүр, бірақ есігін ешкім ашпайды. Ал әкімдік бүкіл ауылға зардабын тегізіп отырған фермаға бар жоғы 37.875 теңге айыппұл салыпты. Екі айғы жұмыстары сол. Ақсуға жауапкершілікті өсетпестігінің шаруа қожалығына байланысты оның 10-15 метрлік қашықтықта жақын орналасқандығы және алыстауға және шошқа бағуға тиісті құжаттарының мекемелерден болмауына байланысты экология тарапынан айыппұл салынды. Енді ферманың санитарлық талаптар мен құрылыс нормаларын өрескел бұзған туралы мәселені экономикалық сот қарайтын болады. Соңғы сөз сотта. Мақсат Жақсыбайұлы, Нұркен Жалбиев, Роман Пірімқұлов, Информбюро, Шымкент.